мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев денсаулық сақтау министрін қабылдады алексей цой президентке еліміздегі эпид және коронавирусқа қарсы екпе жұмыстары жайлы есеп берді министрдің айтуынша ахуал тұрақты өткен айлармен салыстырғанда індет жұқтырғандардың саны 2 есе азайған республика бойынша өлім жітім көрсеткіші 2 аптаның ішінде бір есе төмендеген ал президент екпе үндетті еңсерудің бірден бір жолы екен еске салып дәргерлерді қорғау мәселесіне арнайы тоқталды оның пікірінше медицина қызметкерлерінің құқықтық және әлеуметтік тұрғыдан қорғалуы әлі де төмен осы орайда қалаттылардың мәртебесін айқындаудың және оларда анталандырудың кешенді жүйесін енгізу жет.